Достық шағын ауданының мектеп орналасқан негізгі көшелерінің бірі жарықтандырылуда. Басымдық мектептер мен аялдамалар бар көшелерге берілген. Конкурста жеңіске жеткен компания мамандарының жұмысқа кіріскеніне бір жеті болыпты. Құрылыс барысында заманауи бағаналарды орнықтыру мақсатында іргетасы қаланып, қазір оны бекіту жұмыстары жүргізілуде. Жоспар бойынша шамдар кешке іске қосылады. Біз 63 мектептің алдына установка фундамент. Одан кейін ақморалат қойып шығамыз, бүгін Құдай қаласа линия полны жанат, 34 штук светильник қойылады, 34 штук афора қойылады, и кабелін тақтып бүгін Құдай қаласа жағып, көшеге бүгін жағып беріп кетеміз. Шымкент қаласында 747 көшенің 324-і жарықтандырылған. Қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасының мәліметі бойынша, 2020 жылға дейін шаһарда 220 ғана көше жарықтандырылған. Бұл жалпы қала аумағындағы көшелердің 30%. Мамандардың сөзінше, мәселе жекешелік әлеуметтік әріптестік аясында инвесторларды тарту арқылы шешілуде. Мемлекеттік жекешелік бағдарламасы аясында конкурс өткізіліп, жеке әріптес ABM Building 27 мекемесімен келісімшарт түзілді. Келісімшарт аясында бұл мекеме өз инвестициясы есебінен 3 жыл көлемінде 312 көшені жарықтандырады. Біз оны 7 жыл мерзімде ақшасын кері қайтарамыз инвестицияны. Жарықтандыру бойынша ағымдағы жылы шаһар аумағында 40 көшеде жұмыстар жүргізіліп, әзірге 16-сы іске қосылды. Шамдарды жағу, сөндіру, ақау орын алса, жөндеу жұмыстарын үйлестіру қаладағы диспетчерлік қызметіне жүктелген. Жарықтандырылған көшелерде орнатылған басқару жәшіктері арқылы жүйеге барлық ақпар түседі. Мекеме қызметкерлері тәулік бойы жұмыс атқарады. Түнде ешқандай оқыс оқиға немесе өшіп қалу орын алған жоқ, ешқандай барлығы қалыпты жағдайда жанды жарық шамдардың. Қазір қалыпты жағдайда жұмыс істеп отырмыз, қарап отырамыз, шуно деп айтамыз, және бізге ол қазір істемей қалса, бізге сигнал келеді, осы арқылы біз және анықтап бригада жібереміз. Ақылды қала жобасы аясында мамырда іске қосылған диспетчерлік қызметі апатты жағдайлардың алдын алуға, көшелерде сөнген шамдарды дер кезінде іске қосуға мүмкіндік береді, дейді сала мамандары. Жоспарлары бойынша биыл Шымқаладағы 102 көшенің орнына 132 жарықтандырылмақ. Шынар Оразова, Амантай Өлбеков, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.